Шымкент қаласында 8 тамызда кивидің 565 жағдай тіркелді. 269 адам инфекциялық стационарға жатқызылып, 296 адам үй бақылауына алынды. Қазіргі таңда мамандандырған инфекциялық стационарларда барлығы 3580 орын бар. Төсек орын толымдылығы 77% құрайды. 799 төсек орын бос. Инфекциялық стационарларда 2781 науқас емделуде. Жансақтау бөлімінде 498 төсек орын бар. 381 науқас ем қабылдауда. Соңғы тәулікте қалада 2708 адам вакциналды. Егу науқаны басталғалы барлығы 384040 адам вакцинацияланды. Оның ішінде 304289 адам вакцинаның екінші компонентінде алған. Құрметті қала тұрғындары, вакцина салдырып өміріңізді сақтаңыз. Үнемі бетперде тағыңыз, бетперде індетті жұқтыруға тосқауыл болады. Карантин талаптарын қатаң сақтауға шақырамыз.